Бүгін мен сіздерге кеңейтілген шындыққа арналған, яғни виртуальная вероятность деп айтып жатамыз қой, 3D модельде объектлерді көрсетуге мүмкіндік беретін GeekSpace құралы туралы айтпақшымын. Ол үшін Google Chrome-ға кіріп, осыны жазамыз. Содан кейін біз мына жерде тұрған Download деген батырманы баса отырып, өзіміздің компьютерімізге осы құралды жүктеп алатын боламыз. Download батырмасын бастап, содан кейін осы жерде өзіңіздің құрылғыңызды таңдайсыз. Windows дегенді таңдаймыз. Download for Windows. Міне біздің GeekSpace құралымыз жүктеліп жатыр. Жалпы бұл GeekSpace бізде ағылшын тілінде қолданылатын құрал болып табылады. Бұл құралдың көмегімен біз түрлі материалдарымызды түсіндірген кезде оқушыларға 3D нұсқада көрсете аламыз. GeekSpace қосымшасы толықтай компьютерімізге жүктелді, енді оны басып үстінен да дейміз. Яғни біз өзіміздің компьютерімізге орнататын боламыз. Next дейміз, install дейміз. Бұл жасы жолақ соңына дейін толуы қажет. Finish дейміз. Енді осы GeekSpace қосымшасын компьютерімізде қолдануымыз үшін біз алдымен оған тіркелуіміз қажет болады. Ол үшін біз әдеттегідей Gmail аккаунтымызды таңдаймыз. Continue with Google басамыз. Содан кейін өзімізге қажетті Gmail аккаунтты таңдаймыз. Мына жерде жасыл галочканы басамыз. Соңында міне регистрация аяқталды. Рахмет деген сөз шығатын болады. Міне регистрация жұмыстарын толықтай аяқтадық. Енді біз осыны жауып тастап, өзіміздің компьютерімізден GeekSpace-ті ашатын боламыз. Ол үшін пусктың қасындағы поискіге GeekSpace деп жазсақ болады, немесе мына жерден пусктті баса отырып, мына жерде орнатылған недавно добавленный деп тұрады, осының үстінен басамыз. Біздің орнатқан қосымшамыздың терезесі осылай көрініп тұрады. Ең бірінші біз объектіні 3D нұсқада көру үшін мына жердегі плюсик батырмасын басамыз. Ашылған тереземізде біз мына жерде education дегенді таңдап аламыз. Білім, яғни образование деген сөз. Содан кейін мына жерде азы басқасы дегенді таңдасаңыз болады, немесе студентсіз бе деп сұрайды. Осы жерде негізінде басқа деп таңдасақ болады. Содан кейін school name деген жерге өзіміздің мектебіміздің атауын жаза қоямыз. Next дегенді басамыз. Okay дегенді басамыз. Бізде GeekSpace құралының толық материалдар топтамасы ашылды. Енді мына жерде біз плюсик батырмасын басып, жаңа материалды сабағымызды түсіндіретін болсақ ашып көрейік. Осы жерде плюсик батырмасын басқаннан кейін library дегенді таңдасаңыз болады. Мына жерде import деген ол сіз өзіңіз қоюға болады, және image video кірістірсеңіз, text кірістірсеңіз болады. Library-ді бассаңыз, осындай материалдар топтамасы ашылатын болады. Енді мына жерде бізде тақырыптарға бөлінген, бірақ ол ағылшын тілінде, бірақ оны түсіну бізге оңай. Қарайтын болсаңыз, all objects деген ол барлық бөлімдерін қарастыруыңызға болады. Міне, мына жерде бірнеше түрі бар. Сіз өзіңіздің тақырыбыңызға, пәніңізге сәйкес келеді. 3D объектіні таңдап алсаңыз болады. Құралдары бар математика пәніне арналған. Егер тарих пәні мұғалімі болатын болсаңыз, материалдар топтамасы. Биология пәні мұғалімдеріне биологияға қажетті материалдар топтамасы. Химия бөліміне химияға қажетті топтамалар. IT деген информатика пәніне қажетті түрлі 3D объектілер қарастырылған. Сонымен қатар спорт бөлімі де қамтылған. Space дегеніміз, яғни жер планеталарына байланысты материалдар бар. Inventions деген, яғни түрлі өнертапқыштардың ойлап тапқан материалдары, мысалы робототехникаға, балаларға қандай да бір ғылыми жобаларға қатысатын кезде қолдансаңыздар болады. Транспорт дегеніміз көлік оқиғаларына қатысты физика пәні мұғалімдері қолдана алады. Түрлі үлгілер қарастырылған. Мысалы, мына жерде мен сағатты тауып алдым, яғни сағатты өткен кезде әсіресе бастауыш сыныптың балаларына оның әрбір құрылымын жеке-жеке көрсетсеңіз болады. Мына жерде тінтуіріміз қозғау арқылы кез келген жаққа бұрып, сонымен қатар мына жерде стрелка батырмасын басу арқылы әрбір оның бөлігіне жеке-жеке тоқталсақ болады. Міне, қалай жұмыс жасап тұр біздің күнделікті қолданып жүрген сағаттарымыз. Олардың әрбір бөліктерінің атауын, яғни ағылшын тілінде жазылған, оны переводтап, сіз алдын ала дайындап, балаларға ұсынсаңыздар болады. Бұл әлдеқайда оқушыларға тақырыпты меңгеруде
тол көмектесетін әдіс деп білемін. Яғни мынау бізде жер бетінің ғаламшары, бұны да бізде көрсетуге болады. Стрелка батырмасын басу арқылы әр бөлігін осылай алып тастап, де жер бедері, қыртысы неден тұрады деген тақырыптарға толығырақ тоқталсаңыздар болады. Жалпы бұл құрал бізде ақылы болып келеді, дегенмен де оның тегін нұсқаларын қолдану арқылы біз өз сабағымызды өткізе аламыз, яғни тақырыбымызға қажетті, өзіңіздің пәніңізге қажетті тақырыбыңызға келеді ау деген бөліктерін тауып алып, осы жерден қолданып көрсеңіздер болады. Мысалы, мына жерде қарайтын болсақ, бағдарламаға кіргеннен кейін Explore дегенде жоғарыдағын басатын болсақ, міне түрлі тақырыптарда бізде 3D объектілер қарастырылған. Енді осының кез келгеніне барып, сабағыңызға қажеттісін таңдап алсаңыз болады. Мысалы, мына жерде Science тақырыбында көздің құрылысына байланысты 3D объекті қарастырылған View дегенді басамыз. Яғни көздің әрбір құрылысының бөлімдеріне тоқталсақ болады, міне не арқылы бір-біріне жалғанады. Көз құрылымына байланысты сабақ өткен кезде осыны ұсынсаңыз болады. Жалпы ішінде 3D объектілерге арналған көріп отырсыздар тақырыпшаларға бөлінген өте көп материалдар бар. Осы JSpace құралының барлық мүмкіндіктерін пайдаланып көріңіз, кәдеңізге жарасын.